Қайырлы кеш. Мен өзіме не заказ берді деп ойлайсыздар? Қараңыздар, мен кеше заказ бергенмін. 8 мартқа қарсы біреуін өзіме алдым және екіншісін подарокке алған болатынмын. Бұл парфюм. Қазір енді білесіздер, трендте хит болып жатқан парфюмдердің бірі. Киркеге заказ берген болатынмын. И екіншісі Коко Шанель тон. Қараңыздар. Сыртының өзі кәдімгідей. Мен бірінші рет не істеп отырмын. Оның иісі күшті екен. Мен бірінші рет көріп жүрмін. Басқалар блогерлерден, басқа нелерден көргем, біраз адамдардан. И мен ойлайтынмын, неге осыны барлығы алып алды деп. Сөйтсем иісі кәдімгідей күшті екен бұның. Қараңыздар. И достар, қазір ол жақта акция болып жатыр. Біреуін алсаңыз, біреуі қасына подарок болады. Сол үшін жақындарыңызды қуантқыларыңыз келсе, жай ғана мейрам күнде емес, күнделікті күнде де қуантқыңыз келсе, онда люкс парфюмға жазсаңыздар болады. Бағалар өте арзан, иісі енді ұзаққа тұрады деп ойлаймын. Достар, мен сіздерге жаңа шок болып жатырмын дедім ғой, кәдімгідей мой шок, в шоке болып жатыр. Менің бір оқырманым кәдімгідей үлкен қомақты сумма ұтып алыпты. Қазір барлығын сіздерге көрсетейін, естіртейін деп, звондап көрейін деп жатыр. Маған жазып жіберіпті, осындай ұтып алдым деп. Қазір барлығыңыз көретін боласыздар. Барлықтарыңызға мен таңертеңгісін ерте тұрып лазерға келген болатынмын. Менде қазір 3-ші процедура, и шаштардың өсуі кәдімгідей азайып жатыр. Және де ол лазер студиясына келген болатынмын. Жұмыс өте қатты ұнады. Және де мастердің жұмысы вообще классно. Можно я вас сниму, Катя? Она вообще классная, все так безболезненно. Ну, было больно чуть-чуть местами, но она все время спрашивала у меня, больно ли мне, деген сияқты. Поэтому, когда делают процедуру, это очень важно, когда мастер с тобой общается, когда спрашивает, как у тебя дела, это очень приятно. Вот, спасибо вам за услугу. Приходите, осы жаққа, процедура. Девочки, с утра келіп, қазір клиент қабылдап жатырмын. Қазір бізде чистка лица болады және де легкий пилинг жасайтын боламыз. Бір сегіз сұрақты мен жайдан жай қойған жоқпын. Осындай әдемі бұйымдарды, әшекейлерді, я болмаса үйге керекті қажетті заттарды қазір Пиндуодуо сайтынан заказ беріп алу өте оңай болып кетті. Бірақ та оны үйреніп алсаңыз, жалпы негізі үйрететін адамдардың да саны өте көп болып кетті. Саны көп, сапасы жоқ. Өйткені біреу біреудің курсын алады, екінші адамға просто сата салады деген сияқты, иә. Ал осы тұста мен сіздерді Ынтызар ханыммен, эксперт, өз ісінің маманымен таныстырғым келіп отыр. Оның курсында сіздер бастан аяқ барлығын үйреніп шығасыздар және 14 күнде товарыңыз келетін каргоны сізге сыйлыққа беретін болады. Және одан бөлек 5 ай бойы сізбен кері байланыста болады. Және курстың бағасы қолжетімді 5000 теңге. Давайте менің атымнан деп барыңыздар, үйреніңіздер, үйге керекті қажетті заттардың барлығын қолжетімді бағаға алғанға не жетсін, көп нәрсеге эконом болады. Недавно, кстати, мен өзім Пиндуодуодан сумка алып шығып, қазір мен өзімнің сүйікті дүкеніме келдім. Дантельге келмегелі өте көп болған еді. Және де сіздер менің үстімде безрукавканы сұрайсыздар ғой, всегда қайдан алдың, қайдан деп. Осы жерден алған болатын. Бұл жерде киімдердің барлығы как обычно стильно. Мына жақта костюмдар, выбор көп көріп тұрсыздар, иә. Двойкалар. И мына жақта тоже двойкалар, көйлектер. Выбор всегда көп. И аяқ киімдерге де таңдау бар. Және де всегда скидка жасайды, егер келіп өзіңіз таңдап көретін болсаңыз, скидка жасап береді сіздерге.